8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнін Қостанай ауданының тұрғындары да салтанатты түрде атап өтті. Көктемнің алғашқы мерекесі аясында ақ жаулықты аналарға әсем ән мен күмбірлеген күйден концерт ұсынылып, еңбек озаттарына түрлі марапаттау шаралары жасалды. Ауданда шаруашылықтың сан саласында ерен еңбекмен ел құрметіне бөленіп жүрген арулар баршылық. Халықаралық әйелдер күніне байланысты ұйымдастырылған мерекелік шараға бас қосқан тұрғындарды аудан әкімі Жансұлтан Тәукенов құттықтады. Қымбатты ардақты аналар, қадірлі қыз-келіншектер, сіздерді көктемнің шуақты мерекесі 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі бір бал тіршілік, жарық дүние, бақытты өмір әйел ананың аялы алақанында. Адамзат баласына тән қасиетті сүйіспеншілік пен іңкәрліктің, сұлулық пен махаббаттың, қайырымдылық пен ақылдылықтың бар болмысын бір бойына сіңірген бірген ақ пейілді, дархан жүректі нәзік жандарға арналған мереке табиғаттың оянуымен бірге келуі бекер емес. Қымбатты аналар, аяулы асыл жандар, сіздерді көктемнің арайлы мерекесі 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Табиғат ананың жанарып, мейірім жылылығын ала келетін көктемнің алғашқы мерекесі баршаңызға құтты болсын. Сіздер бұл өмірге тек ізгілік пен жылылық, мейірім мен шуақ сыйлаушы жандар ғана емес, тіршілік атауының ең асыл абзалы деген құрметке лайықсыздар. Осы мерейлі мерекеде сіздерге дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақ пен береке шарақтарыңызға шаттық тілеймін. Мұнда ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына ерекше үлес қосып жүрген нәзік жандар да көп. Мерекелік шара аясында олар да марапатталып, облыс және аудан әкімдерінің құрмет грамоталарына ие болды. Барлықтарыңызды енді осы әйелдер күні, халықаралық әйелдер күнімен құттықтағым келеді. Әрине, ең бастысы бұл зор денсаулық, ашық аспан, біздің армандарымыз орындала берсін. Осы көктемнің күні сияқты өміріміз ашық, жарық, жылы болсын деп, дастарханымыз мол болсын. Және де қойған мақсаттарымызға жете берейік. Ана өмірдің қайнар көзі, тіршіліктің тірегі. Төл мерекемізге орай өткізілген шараға дән ризамыз дейді ақ жаулықты аналар. Қыздар, апалар, сіңлілер, мейрамдарыңызбен құтты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Жұмыстарың жемісті болсын. Қайда жүрсеңіздер де жарқыраған жолдарыңыз болсын. Иә, бастарыңыз, бауырларыңыз бүтін болсын. Бала шаға, немере шөберелеріңіз аман болсын. Халқымызға тыныштық, бірлік, тірлік болсын. Аудан өнерпаздары мерекелік шараға қатысушыларға әсем ән мен күмбірлеген күйден шашу шашып, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Ақерке Жанмұрат, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.